Баршаңызға сәлем достар, мен арнама қош келдіңіздер. Бүгін біз өте оңай әрі дәмді салат дайындаймыз. Алма бізге қажет, жаңғақ және де піскен қызылша қажет. Ең бірінші осы қызылшамызды алып, өздеріңіз қалаған формада турасаңыздар болады. Мен өзім үйреніп қалған сол кубик формада тураймын. Дәрумендерге бай, өте жақсы салат. Егер гемоглобиндарыңыз төмен болса, осы салатты жиі жасап жесеңіздер, міндетті түрде сіздердің гемоглобиндеріңізді көтереді. Және алманың да құрамында темір бар, тоже өте пайдалы, жаңғақ та өте пайдалы. Сол себепті дәруменге бай салат деп айтамын осы салатты. Қылшамыздың барлығын осылай турап аламыз. Немесе теркадан өткізе салсаңыздар да болады. Міне барлығын турап алдым. Енді алмамызды керек емес жерлерін алып тастаймын. Содан кейін алманы да дәл осы қызылшаны турағандай кубик қылып тураймын. Достар, егер мен арнама тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде тіркеліп, өздеріңіздің пікірлеріңізді қалдырып отырыңыздар. Ол мен үшін өте маңызды. Алдағы уақытта осындай өте жеңіл, пайдалы рецепттермен сіздермен бөлісіп отырамын. Міне алмамызды турап алдық. Енді жаңғақты да бірнеше бөліктерге бөліп майдалап аламын. Достар, осы салатқа өздеріңіздің қалауларыңызша мейіз қосып жіберсеңіздер де өте дәмді болып шығады. Мен мейіз қоспауды жөн көрдім. Қазір менде осы алма мен жаңғақ және қызылша осы үшеуін ғана қосып жатырмын. Араластыратын осындай үлкенірек ыдысымызды алып, барлық туралған заттарымызды осының ішіне салып, дәміне қарай кішкене шым-шым тұз қосып жіберемін. Және де мен оливковый масломен араластыратын боламын. Сіздер қалауларыңызша сұйық май немесе қаймақпен араластырсаңыздар да өте дәмді болады. Кішкене көз мөлшермен 1-2 ас қасықтай оливковый май және де кішкене ғана шым-шым тұз салдым. Міне осымен біздің салатымыз дайын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте дәмді салат. Менімен бірге болғандарыңызға көп-көп рахмет. Келесіде менің арнамда кездескенше сау болыңыздар.